Ақтөбелік дәрігерлер аяғынан айырылған 30 жастағы жігіттің туыстарына іздеу салады. Науқастың облыстық жедел жәрдем ауруханасында жатқанына 3 ай болды. Ақ халаттылардың айтуынша Тимур Бахитов бұл жерге 90 айында жеткізілген. Ол өз жайында аты жөнінен басқа ештеңе білмейді. Бұған дейін де оны үсік шалып тобықтан төмен аяға кесілген екен. Бұл жолы тізесіне дейін кесуге тура келген. Оның таяуда түрмеден шыққаны белгілі болған. Егер жуық арада туыстары табылмаса, мүгедектер үйіне жіберіледі. Дәрігерлер қазір қажетті құжаттардың дайындалып жатқанын жеткізді. Ешкім іздемейді, ешкім келмейді. Ешкім келген жоқ осы уақытқа дейін. Өзі есі түсін дұрыс білмейді, жауап бермейді сұраққа. Сондай жағдайда жатыр енді бұл адам. Егер де бұл адамды білетін адамдар болса, хабарласуыңызды сұраймыз.